тәулігіне 7000-нан астам адам жұқтыруы мүмкін. Денсаулық сақтау министрлігі коронавирустың тамыз қыркүйек айларында таралу қарқынын болжады. Жаңа антирекорд. Елімізде бір күнде коронавирустан 126 адам қайтыс болды. Ауруханалар адамдарға лық толы. Науқастар алдын ала сақтанбағанына өкінеді. Арзанға қызығып жем болды. Төмен бағамен кірпіш сатам деген алаяқ, Семей, Өскемен, Елорда тұрғындарының ақшаларын үптеп, ізім ғайым жоқ болды. Біз өзі 2 миллион шығып тұр қазір. Енді білмеймін қайда барамыз. Жаңа оқу жылында бірыңғай форма міндетті емес. Бас мұғалім шәкірттерге рұқсат етілген киім үлгісін жария етті. Осы және өзге де ақпараттармен студияда Ләйлә Дулатқызы, кеш жарық. Жалған вакцинация паспорты мен ПТР анықтамаларын жасаған үшін жыл басынан бері 110 қылмыстық іс қозғалған. Бұл туралы президент қабылдауында болған ішкі істер министрі мәлімдеді. Ерлан Тұрғымбаев министрлік бөлімшелеріндегі жеке құрам қызметкерлерінің 96% екпе алғанын жеткізді. Сондай-ақ кездесуде қоғамдық орындар мен көшедегі қауіпсіздік деңгейі жоғарылағаны сөз болды. Соның арқасында кісі өлтіру, тонау, бұзақылық, ұрлық, сондай-ақ кәмелеттік жасқа толмағандар жасаған құқық бұзушылықтар саны азайған. Қасым Жомарт Тоқаев министрлікке басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп, карантиндік шараларды қамтамасыз етуге ерекше көңіл бөліп, кәмелетке толмағандарға қарсы қылмыстардың, тұрмыс саласындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу және жол қауіпсіздігі бойынша жұмысты жандандыруды тапсырды. Президент Бердібек Сапарбаевқа сөгіс жариялады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаевқа 2019 жылы жұмысында едәуір олқылықтарға жол беріп, қызметінен босатылған Қайрат Досаевты басқарма басшысы етіп тағайындаған үшін сөгіс жариялады. Бердібек Сапарбаев бір тәулік ішінде кадрлық қателігін түзеу тиіс болатын. Бірақ аймақ басшысы бұл ескертуді созбай Қайрат Досаевты қызметінен босатты. Естеріңізге сала кетейік, Қайрат Досаев 2019 жылы мектеп оқушысының дәретханада зорлануынан кейін қала әкімі қызметінен шеттетілген болатын. Жаңа оқу жылында оқушыларға мектеп формасын кию міндет емес. Сабаққа классикалық үлгідегі киімдермен де баруға рұқсат берілді. Бұл туралы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов өзінің Facebook парақшасында жазды. Жаңашылдық уақытша ғана. Бұл ретте ең алдымен елдегі эпидемиологиялық жағдай ескеріліп отыр, дейді ведомство басшысы. Дүкендер белгілі бір уақытта кейбір қалаларда жұмыс күндері ғана істейді. Ата-аналар мектеп формасын сатып алу үшін сауда үйлеріне жаппай баратын болса, вирус жұқтыру қаупін тудыруы мүмкін. Сонымен қатар, уақытша қиындықтарға байланысты отбасылық бюджетке қосымша жүктеме болады. Сондай-ақ, әлеуметтік желілерде жарияланған оқушылар 1-90-да қашықтан білім алады деген ақпарат жалған. Министрлік желіде тараған ақпаратты жоққа шығарды. Оқу форматы туралы шешімді коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссия елдің бас мемлекеттік санитарлық дәрігері және өңірлердің бас санитарлық дәрігерлері қабылдайды. Жалғастырайық, елде індеттен қайтыс болғандар саны артып барады. Коронавирус пен пневмониядан 126 науқас көз жұмды. Вирус жұқтырып жатқандар қатары да азаяр емес. 7481 адам ауруға шалдықты. Елдегі эпидахуал күрделі. Сары аймақта Түркістан ғана, қалған облыстар қызылдан шыға алмай тұр. Ал вирустық белгілері бар пневмонияға 46 адам шалдыққан. Қазір 102000-нан астам тұрғын ем алып жатыр. Инфекцияға қарсы вакцинаның бірінші компонентін алғандар 5480000-нан асты. Алматы облысында індеттің кесірінен бір отбасы қара жамылды. Өкпес қабынған ерлі зайыптылардың екеуі де бір апта ішінде аурухананың жансақтау бөлімінде қайтыс болды. Келіншек 4-ші баласына жүкті болған. Оған шұғыл операция жасалып, дәрігерлер сәбиді аман алып қалды. Әйтсе де ай күні жетпей туған шақалақтың жағдайы ауыр, дейді мамандар. Марқұмдардың жақын туысы Камиланың болған оқиғаға еш сенгісі жоқ, түсім сияқты, дейді. Әулеттен 4-1 адамның өкпесі қабынып жазылып шыққан. Десе де бауыры Диас пен келіні Гүлназға жедел жәрдем шақыртуға тура келген. Жөтел деп барды, и белім ауырып жатыр деп барған еді. Белім ауырып жатыр, тамағым ауырып жатыр деп барған еді. Компьютерлер көрген соң айтты, поражение бар, вирусная этиология матового стекла деп. Потом Гүлназға звондадық сразу, сен поликлиникада, больницада жатпа, тез КТ түсір. Оны апарды, 35% поражение болды.
Еңбек Шығазақ аудандық аурухана қызметкерлері ерлі зайыптыларға тиісті емдом жасалды дейді. Аяғы ауыр Гүлназдың жағдайы күрт нашарлай бастаған соң шұғыл операция жасауға тура келген. Дәрігерлер сәбидің өмірін арашылап қалғанымен анасын құтқара алмады. Арада 4 күн өткен соң Гүлназ жансақтау бөлімінде көз жұмған. Жолдасы болса, шілде айының 15-і күні біздің ковид бөліміне түсті. Осы емдеу шараларын жасалғанына қарамастан, өкінішке орай ол 5 күннен кейін, яғни тамыз айының 1-і күні көз жұмды. Ерлі зайыптылар ауырмағанға дейін еш вакцина алмаған. Вакцина алған болған кезде бұндай оқиға болмас еді деп ойлаймын. Марқұмдардың туыстары енді аман қалған сәбидің тілеуін тілеп отыр. Туу туралы құжаты дайын болса, Алматы қаласының ауруханасына ауыстырады. Есік қаласының әкімі қаражамылған отбасыға қолдан келген көмекті аямаймыз деп отыр. Балалардың құжаттарын рәсімдеуге атсалысамыз. Бүгінгі таңда комиссия құрылып жатыр. Сол опекунство комитетінің мекемеден, соцзащитадан, әкімшіліктен, образованиядан. Енді мынандай жағдай ешкім басына бермей қойсын. Біздің өзіміз қатаң бақылауда ұстаймыз. Марқұмдардың артында жаңа туған сәбиден бөлек тағы 3 перзенті қалды. 4 және 5 жастағы балалары бәрінен бейхабар. Ес білген 9 жастағы тұңғышы ғана ата-анасын сұрап 2 күн бойы нәр татпаған. Ал туыстары дер кезінде қажетті ем жасай алмады деп дәрігерлерге өкпелі. Сондықтан ақ қарасын анықтау үшін құзырлы органдарға жүгінеміз деп отыр. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматы қаласы коронавирус жұқтыру дерегі бойынша бүгін көш бастады. Бір тәулікте 1531 адамнан инфекция табылған. Шаһардағы күрделі эпидахуалға байланысты ковид жұқтырған науқастарға арналған қосымша төсек орындар ашылып жатыр. Пациенттерді емдеу үшін жеке медициналық орталық пен педагогикалық колледж берілді. Бұл туралы Алматы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау департаменті бастығының орынбасары Светлана Султанғазиева онлайн брифинг кезінде айтты. Мегаполисте 7045 төсек орын бар. Жұқтыру дерегі өсуіне байланысты қосымша төсектер қойылды. Алда тағы 3000 төсек орын қою мәселесі қарастырылып жатыр. У нас в связи с нарастанием заболеваемости. Науқастар санының көбеюіне байланысты қосымша төсек орындар ашылып жатыр. Олар оқу клиникалық орталықтар сияқты нысандарда болады. Мәселен, гуманитарлық педагогикалық колледж ғимаратында 300 төсек орын бар. Сонымен қатар, фтизиопульмонология орталығында қосымша 100 орын, ал ертеңнен бастап медициналық орталық базасында тағы 130 орын ашылады. Пациенттерді уақытша емдеу үшін басқа нысандар іздестіріліп жатыр. Шымкентте шілде айында бір ғана ауруханада 35 адам коронавирус инфекциясынан қайтыс болды. Дельта штамы тіркелгелі індетке шалдыққандардың саны 7,5 есе көбейді. Ал жыл басынан бері шаһарда 405 науқас көз жұмған. Соңғы тәулікте вирус жұқтырғандардың саны 600-ден асып кетті. Жағдай бұдан әрі ушықса, ауруханада орын қалмайды деп алаңдаулы дәрігерлер. Шымкент қаласындағы нөмірі 2-ші аурухана 350 адамға лайықталған. Қазір мұнда бірде бір орын жоқ. 52 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Аурухана төсегіне таңылған науқастар алдын ала сақтанбағанына өкінеді. Күніге адам өліп те кетіп жатыр. Не деген жастар да кетіп жатыр, қайырлар да кетіп жатыр. Сақтаныңыздар. Аңдамай жүріп ауру жұқтырғандардың тағы бірі Гүлзенеп Елғонова. 70 талқымдаған батырана ұят болмасын деп той жиыннан қалмадым дейді. Ақыры індетке шалдыққан. Не болған түсіме алдым өзім. Әйтеу шаққарды лақтарып кетті. Сондай бірдеңе болып кетті әйтеу. Немерелерің үшін, отбасыларың үшін үйлеріңді отырыңдар. Не барсаң да алып көшеде. Отырыңдар үйлеріңді. Рахаттанып, немерелерің қызығын көріп. Шаһардағы өзге ауруханаларда да осындай жағдай. Маусым айында 1489 адам коронавирус жұқтырса, шілдедегі жағдай ушықты. 11 мыңнан астам адам індетке шалдыққан. Жансақтау бөлімдерінде 381 адам ем қабылдаса, тағы 2400 науқас арнайы бөлімшелерге жатқызылған. Соңғы 3-4 бір жұманың ішінде өте күрт ауыр түрде келіп жатыр науқастар. Ол науқастар көбінесе үйінде емделгендер. 4-5 күн аптеканың процедурный кабинетіне барып жүргендер, антибиотикті, екі түрлі антибиотик алған науқастар ауыр халде келіп жатыр. Қала билігі ауруханалардағы төсек орын санын күнделікті көбейткенмен жағдай түзелер емес дейді. Себебі науқастар сағат сайын түсуде. Сондықтан апта соңына дейін тағы 980 төсек орын қосылмақ. Жалпы соңғы тәулікте COVID-19 инфекциясын 575 адам жұқтырған. Шілденің өзінде бір ауруханада 35 адам қайтыс болған. Өткен аптада біз 600 орын ашқанбыз. Қайта толып қалды.
қазір енді қандай төсек орындар ашамыз деп та ойланып отырмыз. Жағдайды көріп тұрсыздар, өте ауыр, 100% толып тұр бұл жер. Бізде 6 реанимация болған, оны 30-ға көтердік, қазір 55-ке көтердік. Коронавирусты жұқтырмаудың жалғыз жолы екпе дейді дәрігерлер. Қазір қалада 45 пункт бар. Онда вакцинаның алғашқы компонентін 371 мың, ал екінші компонентін 279 мың тұрғын салдырған. Дегенмен соңғы 4 күнде індет жұқтыру тағы көбейді. Жедел медициналық шақыртулар саны 2,5 мыңнан азаймай тұр. Айнұр Ақпаева, Қуан Шабов, Қазақстан ұлттық арнасы, Шымкент қаласынан. Елде эпидемиологиялық жағдай қиын, бұған дельта штамының таралуы себеп. Осы орайда үкімет отырысында премьер-министр Асқар Мамин тиісті ведомствоға халықты вакциналау жұмысын ширатуды тапсырды. Ал денсаулық сақтау министрлігі тамыз қыркүйек айларында тәулігіне 7000-ға жуық адам вирус жұқтырады деп болжам жасады. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Өңірлердегі эпидемиологиялық ахуал көңіл көншітпейді. Науқастар саны күн санап артып келеді. Денсаулық сақтау министрі тамыз 42-те жұрт карантин шараларын сақтап, екпе алғанның өзінде 250 мыңға жуық адам вирусы жұқтырады деп болжам жасап отыр. Дельта штамы Қазақстанда бірінші Елордада анықталды. Осыған байланысты бас қаладағы сырқаттану динамикасын зерттедік. Соңғы екі аптада ауру көрсеткіші бір деңгейде қалып отыр. Ал соңғы аптада жедел жәрдем шақырту 11%-ға азайды. Қазақстан 26 маусымнан бері қызыл аймақта. Қазір ел бойынша инфекциялық төсек орынның 56%-ында, реанимациядағы орындардың 44%-ында науқастар жатыр. Жағдай қатаң бақылауда. Осы ретте министр тағы 8 миллион доза вакцинаны жеткізу бойынша келісім жасалғанын айтты. Ол 4 миллион адамға жетеді. Үкімет басшысы мониторинг топтарының жұмысын күшейтіп, екпені ширатуды тапсырды. Пандемиядан шығудың жалғыз жолы ғана бар, ол вакцинация болу. Қазіргі таңда 5-5 миллионға жуық адам вакцинаның бірінші компонентінің және 4 миллионға жуық адам екінші компонентін алды. Бұл жұмысты жалғастыру қажет. Қабылданған барлық карантин талаптарының қатаң сақталуын қамтамасыз ету қажет. Үкімет отырысында карантин кезінде бизнесті қолдау тетіктері тағы бір пысықталды. Бірінші жарты жылдықта қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында 334 жоба, жыл соңына дейін 700-ден астам жобаға қолдау көрсетіледі. Ал бизнестің жол картасы шеңберінде 23 мыңға жуық жоба қаржыландырылды. Осы екі бағдарлама аясында 90 мың жұмыс орындары қамтылады. Бүгінгі таңда бағдарламалар аясында кәсіпкерлерді қолдауға бөлінген 1 теңге субсидия бюджетке салықтық түсімдер түрінде 6 есе болып қайтады. Бірлесіп әзірленген қадағдарысқа қарсы шаралар өз тиімділігін көрсетті. Үкімет басшысы ашық жобасы кәсіпкерлерге карантин жағдайында жұмыс істеуге мүмкіндік беріп отыр деді. Осыған дейін оны рәсімдеу 7 күнге созылса, қазір небәрі 5-10 минутта жүзеге асырылады. Нәтижесінде жобаға қатысушылар саны соңғы аптада 3 есе артты. Қазір ашықпен жұмыс істеп жатқан кәсіпкерлер саны 68 мыңға жуықтады. Дарын Сағитов, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы. Оралда алаяқ әйел инфекциялық ауруханаға жұмысқа орналастырамын деп ондаған адамды алдап соққан. Жалған қызмет үшін жұрттан 150 мыңнан 400 мың теңгеге дейін ақы алған. Тұрғындар сол үшін қарызданып, тіпті несие алған. Санитар болам деушілерді оқытып, сертификат та берген. Бірақ күнін созбалап, ақыры хабарсыз кеткен 30 жастағы алаяқ әйел ұсталды. Бас қаласын облысының 30-дан астам тұрғынына жұмысқа тұрғызуға уәде беріп, оның уәдесін орындамаған 1991 жылғы туылған азаматша ұсталды. Қазіргі таңда қылмыстық кодекстің 190-шы бабына сәйкес тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Алатырауда мейірбикелер 100 мың теңгеге жалған екпе құжатын сатқан. Қазір қалалық емхананың 28 және 32 жастағы қызметкерлері ұсталды. Оның бірі базаға жалған ақпарат енгізіп, екіншісі екпе дозасын төгіп тастап отырған. Екеуіне қатысты сотқа дейінгі тергеу амалы басталды. Маңғыстау облысында бүгіннен бастап той садақа жасағандармен қатар оған келгендер де жазаланады. Бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес енді жиынға барған әр тұрғынға 80 мың теңгеден айыппұл салынады. Жергілікті билік ақыры осындай қадамға баруды ұйғарды. Өйткені жиын той тоқтамай тұр. Ал эпидемиологиялық ахуал сағат сайын нашарлап барады. Коронавирус жұқтырғандар саны соңғы бір аптада 2000-ға жуықтаған. Жансақтау бөлімінде 107 науқас жатыр. Сондықтан аймақта мониторингтік тексеру күшейтілді. Өткен демалыс күндері өңір дегі 256 нысанға рейд жүргізілген. Нәтижесінде 57 хаттама толтырылды. Ашеко клубында, түнгі клубына бардық. Сол жерде бір 2-3 сағаттай тұрдық. Музыка ойнап жатыр. Есік қағылса ешкім оған жауап бермейді. Бұл есікті еріксіз ашуға тура келді. Өйткені
іштегі азаматтардың барлығына, барлығы туралы, көңіл көтеретін кештің өту жатқан туралы хабарламалар келіп жатты. Ақмола облысында коронавирус инфекциясына қарсы екпе алғандар саны 216 мыңға жетті. Бұл вакцина алу керек тұрғындардың 53% ғана. Ақмола облысында ауылдықтар белсенді. Екпе салдырғандардың көбі ауыл аймақта тұратындар. Дегенмен өңірде эпидемиологиялық ахуал қиын. Тәулігіне 250-ден астам науқас анықталуда. Сондықтан қоғам белсенділері екпе алғанды жөн санайды. Ешқан давлением көтерілген жоқ, барсын. Екінші алғанды да алдым. Сосын демалысқа барып келдім, өзім сезіндім. Өзім-өзім сол өрінді жүрем, бірақ сақтанып жүрем. Жиналысқа барасың, басқа жерге қалқып кездеспей қой жүрмейсің. Сондықтан өзімді-өзім сақтау үшін жай сақтана маскамен жүрем, қолымды ылғи жуып отырам. Үйге келгенде, жұмысқа келгенде қолым жуып отырам, бірақ вакцина керек. Құдайға шүкір, мен балаларым да бәрі алып отыр, бәрі алды, немерелерім алып отыр. Жахан жаңалықтары, Түркияның Стамбул қаласындағы кейбір аудандарда вакцина алмағандарға нан сатылмайды. Ал Қытайдың 10 провинциясында дельта штамымен күрес жүріп жатыр. Тақырыпты Арай Төлеген қызы жалғастырады. Стамбул қаласының 6 ауданында вакцина алмағандарға нан сатылмайды. Мұндай шешімді жергілікті наубайхана палатысының өкілдері қабылдаған. Олар шектеу шарасы коронавирустың өршуіне төтеп беру үшін маңызды деп есептейді. Жалпы Түркияда күн сайын инфекция 20 мыңнан астам адамнан анықталып отыр. Ел билігі тұрғындарды вирусқа қарсы вакцина алуға үндейді. Түркияның денсаулық сақтау министрі Фахридин Ходжа Твиттердегі парақшасында ауруханада екпе алмаған тұрғынның өкінгені туралы бейнероликті жариялады. Вирусқа қарсы екпе алмап едім, алғанымда ғой. Қазір ауруханада жатпас едім. Балаларым да, әйелім де ауырып жатыр. Отандастарыма вакцина алудың маңызды екенін айтқым келеді. Қытайда коронавирустың дельта штамы 10 провинцияға тарады. Осыған орай бұл аймақтарда шектеу шаралары барынша күшейтілді. Цзянцзю провинциясындағы Янчжоу қаласында тұрғын үй кешендері бақылауға алынып, адамдарға үйден шығуға тыйым салынды. Бұған қоса жолдарға инспекция станциялары қойылып, ПТР-тесті теріс нәтижесі бар адамдардың ғана қалаға кіріп шығуына рұқсат беріліп жатыр. Қаладағы қоғамдық көлік қызметі мүлдем тоқтатылды. Елдің вирус анықталған аймақтары жабылып жатыр. Қажетті эпидемиологиялық тексерулер, бақылау жұмыстары ретімен өткізілуде. Ал вирус табылғандар карантинге алынып, олармен қарым-қатынаста болған адамдар да іздестіріліп жатыр. Австралияда 2 айлық локдаун мерзімі ұзартылды. Бұған елде дельта вирусының өршуі себепші. Осыған орай Сиднейде қатаң шектеу шаралары тамыздың соңына дейін жалғаспақ. Ал тұрғындардың 50% екпе алмаса, жергілікті билік карантин уақытын әлі де созуы мүмкін. Арай Төлеген, Қазақстан ұлттық арнасы. Ел жаңалықтарына оралай, Қарағанды облысының 23 және 25 жастағы екі тұрғыны Шығыс Қазақстан аймағында есірткі таратқаны үшін 15 жылға сотталуы мүмкін. Олар оңай жолмен ақша табу үшін Өскеменге арнай барған. Ұсталғандардан синтетикалық есірткінің 800-ден астам дозасы тәркіленді. Полицейлердің айтуынша, бүгінде интернет арқылы сатылатын есірткіні белгіленген жерге тығып кету әдісі көп қолданылады. Бірақ негізінен ең көп ұсталатын да осы курьерлер. Ұсталғандар қамауға алынды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297 бабы 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу әрекеттері жүргізілді. Ол бойынша 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Алдын алмаса ауыр жүк көліктері ауыл аймақтың тас жолын талқандап тастайды. Елорда маңындағы Талапкер ауданының тұрғындары шағымын жеткізді. Құрылыс материалдарын тиеген техникалар қулыққа басып, құзырлы органдардың құрығынан құтылып кетіп жатыр. Ауыр жүк техникаларын тізгіндегендер тонналап тасса да алшаң басып, мына электронды таразыдан өте шығады. Олар айыппұл төлемеудің амалын тапқан. Әдістері қарапайым. Бұл Алматы-Екатеринбург күре жолы. Елорданың іргесіндегі ауылдарды қиып өтеді. Онда карьер көп. Құм тас тиеген жүк көліктері күнде іркес-тіркес, бірақ бәрі бірдей талапқа бағынбайды. Міне, шамадан тыс жүк тиегендер осылай өлшеу құралына жетпей нөмірін бүркемелейді. Ал негізі бұл техниканың жалпы салмағы 25 тоннадан аспауы керек. Әйтпесе 116 мыңнан бастап 2 миллион 900 мыңға дейін айыппұл арқалайды. Содан жалтару үшін түрлі айла амалға барады. Алды. Анау да алды. Екеуі де алды. Елде 465 мың ауыр жүк көлігі бар. Тек 24 мыңы тексерілді. 30%-нан 11 мың заң бұзушылық анықталған. Соның 3220 дерегі артық жүк артқандар. Оларға 234 миллион теңге айыппұл салынды. Ия, көрсеткіш көңіл көншітпейді. Өйткені инспекторлар бақылау жүргізіп үлгермейді. Әр бекетке 7000 шақырым тиесілі. Жалпы 110 мың километрге тексеріс керек. Оның үстіне бұған дейін өлшеу құралдарын айналып өткен немесе нөмірін жасырған жүргізушілерге жаза жоқ еді.
Енді салмақты шамадан асыру айыбына теңестіру ұсынылды. Тіркеу номерін бүркемелеп өткен тасымалдаушы, егер бүркемелеп жүріп өткен үшін, және шамадан тыс жүкті артып жүріп өткен үшін, екі айыппұл қарастыратын болады. Тасымалдаушы ғана емес, жүкті тиегендер де, яғни карьер басындағылар да жауапқа тартылады. Оларға 580 мың теңге айып салынады. Бірақ одан тартынатын түрі жоқ сияқты. Айласын асырып, айылын жимағандарды қақпанға түсірудің басқаша жолы керек дейді көпшілік. Нысаналы Ағыл, Мақсат Тастенбек, ұлттық арна. Семейде құрылыс материалдарын арзанға сатам деп, оннан астам адамды алдап соққан алаяқ іздестіріліп жатыр. Ол ғаламтор арқылы жарнама беріп, тауар бағасын басқалардан төмен етіп көрсеткен. Үндемейміз деп ойлаған талай адам керісінше қалтасы қағылып, сан соғып қалды. Ержан Жақып тарқатады. Арзан құрылыс материалына қарық қыламын деген алаяққа алданғандар енді айлап заң органдарының табалдырығын тоздырумен жүр. Қазір анығы Литвин деген азамат ақшаны алып жоқ болған. Әрқайсымен келісім шарт жасап, жеке кәсіпкердің мөрі басылған бір жапырақ қағаздан ұстатқан, тапсырыс берген тауарларының 70% ақшасын алдын ала алып алған. Печаты бәрі бар, договор жасадық. Мен сол жерде 1500 кірпішке сұраныс бердім. Сосын ол 500 мың тастадым мен. Тағырулер 800 беріпті. Бұл біз өзі 2 миллион шығып тұр қазір. 13 адамдар. Енді білмеймін қайда барамыз, біздің ақшамыз кім қайтарып береді. Алданғандар Астана, Семей, Өскемен қаласы мен ауыл тұрғындары. Қаланың орталығынан кеңсе жалдаған пысықайлар арзан кірпіш сатамыз деп жарнама берген. Қомақты қаржыны жинаған соң таптырмай кеткен. 2 миллионнан асып кеткен ақша біз біліп атқан өзі ғана. Ешқандай қолдау болып тұрған жоқ. Зардап шеккендер құзырлы органдарға арызданғанымен мардымды жауап жоқ деп отыр. Ал полиция басқармасындағылар қылмыстық іс қозғалып тергеу жүріп жатқандығын жеткізді. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 193 бабының 1-ші тармағы бойынша тіркелген. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Істің ақ қарасы мән-жайы анықталғаннан кейін түбегейлі процессуалдық шешім қабылданатын болады. Әзірге 13 адамнан арыз түскен, опық жеп қалғандардың саны одан да көп болуы мүмкін. Жыл басынан бері Шығыс Қазақстанда 1300-ден астам алаяқтық дерек тіркелген. Оның тең жартысы ғаламтор арқылы жасалған. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей. Атырау облысы Исатай ауданындағы Аққыстау, Жанбай, Зенеден елдімекендерінде су тапшылығынан мал қырылып жатыр. Осылай деп дабыл қаққан ауыл халқы әлеуметтік желіге балшыққа батып жатқан жылқылардың видеосын салған. Айтуларынша, негізгі тіршілік көзі Нарын каналы қолданысқа берілгелі 60 жылдан бері жөндеу көрмеген, тазартылмаған. Сол себепті су арналары бітеліп қалған. Далада су таппай шөлдеген көтерем мал өліп жатыр. Сондықтан жергілікті тұрғындар амалсыздан қорадағы қой ешкісін сатуға мәжбүр. Павлодардың іргесіндегі Жолқұдық ауылында бір айдан бері ауыз су жоқ. Елді мекенге орталық су құбыры 6 жыл бұрын тартылған. Бірақ кенезесі кепкен жұрт тіршілік нәрінен тарығып келеді. Жылдар бойы ауыз суды тасымалдап ішіп отырған ауыл тұрғындары бір айдан бері су жеткізу мүлдем доғарған дейді. Су жоқ, міне, не күні, не түні. Жолқұдық ауылы тұрғындарының 92% су құбырын үйлеріне кіргізіп алған. Бірақ жасшыға қайран жоқ, бір тамшы ақпайды. Бір жылда ғана су жақсы болды. Екінші жылдары су қата бастады, үшінші жылдары су болмай бастады, одан бері міне қыс болса су аз болады, жаз болса су жоқ. Ешқандай су жоқ бізде, міне ауыз шай ішетінде су жоқ. Жылда жергілікті әкімшілік су тасымал үшін көлік жалдайды екен. Биыл қаладан өзіміз тасып жүрміз дейді тұрғындар. Алайда журналистер келген соң аяғасты ауылға су келе жатыр деген хабар тарады. Бірақ арнайы тасымал көлік емес, бортына бөшке байлап алған машина суды әр үйге өлшеп берді. Оның даже бір фляктан ғана береді. Көп балалы ата-аналар өмір сүреді. Даже семьясында көп кісілер бар. Ол кісілерге бір фляк су қалай жетеді? Әрине жетпейді оларға. Ауыл әкімінің пайымдауынша судың болмауы тікелей ауа райына қатысты көрінеді. Жазды күні осы ыстық күндері ғана огород салынған кезде ғана осы проблема пайда болады. Бір айта кетер жай, мына жаңбыр күндері дейміз, мына бұлттанған күндері су қысымы бүкіл ауылға жетісіп тұрады. Ал мамандар құрылысына 1,5 миллиард теңге қаржы бөлінген орталықтандырылған су жүйесінің қуаттылығы бастапқыда дұрыс жоспарланбаған дейді. 2000 тұрғыны бар ауылды тіршілік нәрімен қамтуға тереңнен су тартатын қондырғылардың шамасы жетпейді. Производительность установки низкая.
Өндірісті қуаты төмен болғандықтан 30% ғана суды жоғары көтер алады. Қайта жасақтау қажет. Қосымша құрылғылар орнатпайынша сумен қамти алмаймыз. Мәселе ақшаға кеп тірелет. Бюджеттен қыруар қаржы бөлінбей, мәселе шешілмейді. Тұрғындар жай-жапсарды қатқа түсіріп, аймақ басшысына жолдады. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Жамбыл облысында бейберекет төгілген 172 қоқыс полигоны анықталды. Спутниктік бақылау арқылы табылған заңсыз қоқыс полигондары жайлы мәліметті мамандар жергілікті әкімдіктерге жіберуде. Олар қоршаған ортаны қоқыстан тазарту жұмыстарын ұйымдастырады. Қазір табиғат жанашырлары Жамбыл ауданында екі қоқыс алаңын тазартып жатыр. Тамыздың соңына дейін аймақта анықталған барлық қоқыс үйінділері жойылмақ. Көрінген жерге тастамай, арнайы тұрмыстық қатты қалдықтар орнына тастайтын полигонына шығаруларыңызды өтінеміз. Ал енді тасталмаған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 105-ші бабына сәйкес және 144-ші бабына сәйкес айыппұл рәсімдеуге әкеп соқтырады. Ақтөбеде шалғын құрттар жайлаған алқаптар жаппай уланып жатыр. Бүгінге дейін 35 мың гектар жерге дәрі себілген. 52 шаруа қожалығы құрт қаптаған жерлерді өз күштерімен өңдеп жатыр. Жасыл желекті отаған дала зиянкестерінің ошағы қала аумағынан да анықталды. Тұрғындардан шағым түсе бастаған. Үш күннен бері мамандар қаладағы тұрғын үй алаптарының маңын қауіптілігі төмен химиялық дәрімен улауда. Шамамен 30 гектар жерді өңдеп үлгерді. Облыста арнайы құрылған штаб аумақтарды қазір қатаң бақылауда ұстап отыр. Жауын шашынан кейін пайда болған шалғын көбелектері аптап ыстыққа төзбейді. Сондықтан күн райы ашық болса, құрттардың таралуы бәсеңдейді, дейді мамандар. Маңғыстау облысында бейнеу астық терминалы жабылғалы мал азығы бірнеше есе қымбаттап кетті. Экспорт тоқтады. Кәсіпорын Өзбекстан, Түркменстан және Иран елдеріне жылына 1 миллион тоннаға дейін ұн тасымалдап келді. Алайда елімізде бидай өнімдеріне берілетін субсидияның тоқтауы ақыры зауыттың жабылуына кеп соқты. Бейнеуден әріптесім Аягөз Оралбайқызы баяндайды. Бейнеу астық терминалы осыдан 11 жыл бұрын сән салтанатымен іске қосылды. Алпауыт кәсіпорын айына 260-270 тонна ұн, 1200 тонна кебек өндіріп отырды. Жергілікті халық арзан әрі сапалы ұнға жарып, мал азығында осы жерден алып келді. Алайда бүгінде заводта өндіріс тоқтап, банкрот боп қалған. Заводтың тоқтағанына 2 жыл болды. Ірі өндіріс ошағының жабылуы жұмысшыларға оңай соққан жоқ. 130-ға жуық бейнеулік тұрақты табысынан айырылды. Солардың бірі Ырысгүл Қарашбаева. Ол 1,5 жыл бойы жұмыссыз жүріп, жақында ғана тігін цехына орналасты. Бидай келген кезде жақсы жұмыс болады. Елді онымен қамтамасыз етіп, ауыл аймақтарда жем арзан, он арзан, күшті, жақсы болды. Бидай келмей қалып, жұмыс тоқтап қала берді қайта-қайта. Күн көрісіміз қиындап баратқасын, ол жерден өз еркімен шығуыма тура келді. 10 жыл бойы жергілікті өнімді тұтынған тұрғындар да терминалдың жабылғаны әсіресе қуаңшылық кезінде қиын болып деп отыр. Ол басқа облыстардан келген ұндарға қарағанда біздің ұнымыз өте кәдімгі сапалы. Наны сондай өте дәмді, күшті болып пісетін. Жемі тиімді. Және қалтамызға арзан. Сол бейнеу терминал ашылса екен дейміз. Аудан басшылығының айтуынша, зауыттың жабылуына бидай өндірушілерге берілетін субсидияның тоқтатылуы себеп. Салдарынан жұмыссыздар қатары көбейіп, мал азығы 2,5 есе қымбаттаған. Терминал жасап тұрған кезде мал азығы 1 килограмм жемнің кебектің бағасы 37-40 теңгенің арасында болған. Қазіргі таңда нарықтағы бағасы 100 теңгенің үстінде болып тұр. Ашылғаны аудан халқына өте пайдалы болар еді. Арзан мал азығын дайындауға, арзан ұн дайындауға өтілген септігін тигізер еді. Әрі жұмыс болады халыққа. Астық терминалы 120 миллион теңге көлемінде салық төлемеген. Қазір зауыт банкроттық басқару мекемесінің иелігінде, ал мүлкі кепілге алынған. Терминал жуырда аукцион арқылы сатылымға шығарылмақ. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Дүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Індеттің емі екпе екенін ұмытпайық. Аман сау болыңыздар.